Я вам еще раз повторю этот же текст. Ошықтыр хазан торы партыр оның шақсызы шел партыр оның шақсызы шылғанда ойнап алаңар. Здесь можно сделать проигрыш. И рекомендуется это вообще-то. Хылғылық хазан торы партыр хыстың шақсызы шылы партыр хыстың шақсызы шылғанда ойын ойнар. Можно опять сделать проигрыш. Проигрыш повторяется та же самая мелодия.